Қайырлы күн, достар! Еліміздегі орын алған төтенше жағдайға байланысты сіздердің баршаңыздың қауіпсіздік шараларын сақтап үйде болғандарыңыз біз үшін маңызды. Ал мен сіздер үшін жұмысқа кетіп бара жатырмын. Сіздер мен үшін үйде болыңыздар. Баршаңыздың шаңырақтарыңызда тек қана жақсылықтар болсын. Мінекей барлық мекемелерде, ғимараттарда қазіргі төтенше жағдайға байланысты барлық қауіпсіздік шаралары сақталған. Мына жерде де санитарлық қауіпсіздік шаралары тұр. Әрбір қызметкер бұл жерде кірген сәтте барлық талаптарды орындауға тиіспіз. Біздің қазіргі уақыттағы мамандармен жұмысымыз қашықтан жүргізілуде. Келіп түскен ақпараттардың бәрі интернет желісі арқылы, пошта арқылы. Мен қазір почтаға түскен ақпараттарды өзіміздің жұмысқа қатысты таблицаларды қабылдап алып жатырмын. Қандай жағдайда да біздің жұмысымыз өзінің жалғасын таба береді. Мінекей қатысы бар жұмысқа материалдарды мен қазір сақтап алдым. Бұл біздің қазіргі селекторлық жиынға қажетті материалдар. Міне, мамандардың жіберген ақпаратын осылай жұмыс барысында шұғыл түрде қолданып отырамыз. Барлық мекемелерде қазіргі уақытта қашықтан жұмыс істеу селекторлық режимде өтетін жиналыстармен жалғасын табады. Жұмысын бір сәтке саябырлаған сияқты, осы сәтті пайдаланып, мен сіздерге қыз қанатымнан бір өлең оқып берейін. Сезбеймін сиқырын ғаламның, тағдырым ұшында қаламның, тұтқыны бұл өтем өлеңнің, жарымын жыратты қағанның, сөзімнен соғамын жырмысын, бедерле бұлылық үлгісін, мен мәңгі берілдім озаға, сен мені таба алмай жүрмісің, адалдық танытам жырыма, қанық бұл тұңғиық сырыма, жүректі шыңдаймын болаттай төзуге тағдырдың сынына, тосыннан қинайды сын деген, сондай да жазасың мұңды өлең, жаныма араша арнамыз, қаныма жатқылықсың деген. Мен айға ұмтылам қалайда, сен мені іздеме жарай ма? Нұр болып оралам бір күні айналған әдемі арайға. Өлең жыр, өмірім ардағым, жеткізер бақытқа арманым, тәубе деп оянам әр таңда, ақынмын, құлымын, Алланы. Қазіргі карантин уақытында үлкен кісілерге далаға шығуға рұқсат жоқ. Анам 90-ға таяп қалды. Кейінгі уақытта қан қысымы қатты көтеріліп жүр, алаңдаймын. Осылай түскі үзілісте жүгіріп келіп, мүмкіндігінше келіп қан қысымын өлшеп кетуге тырысам. Қазір ғана жұмыстан келіп, қолымды мынау қауіпсіздік шараларын бәрін орындап, сабындап жуып, енді арнайы бетпердемен
анамның қаңғысының өлшеймін. Ана жолы жедел жәрдем шақыртқанбыз. Соны қайтадан жаңартылып берген дәрілерін қазір ішіп жүр. Кеше 170 болған, оның алдында 180 болды. Шындан бағышкен. Уақытында өзбей ішіп отыру керек. Қаныңыз ойналмалы болып тұр ғой, біресе көтеріліп, біресе түсіп. Осылай арасында дәрісін уақытында ішіп отырады. Енді үлкен кісі. Бағаның өкінішті. Аналарымыз ауырмасын, барлық елімізде амандық, тыныштық болсын. Осы аналарымыздың ақ тілеуі. Ананың жасы ұзақ болсын деп тілеймін. Түстен кейінгі уақытта да жұмысын ары қарай жалғасуда. Білім және ғылым министрлігі тарапынан келген 123-ші, 135-ші бұйрықтар бұл қазіргі қашықтан оқытуға байланысты әдістемелік нұсқаулықтар. Бұны басшылыққа алуға тиіспіз. Және оқушылардың қашықтан білім алуындағы интернет платформалары, теледидар арқылы білім алуы бәрі назардан тыс қалмайды. Оқушыларымыз Балапан, Еларна, телеарналарындағы сабақтарды осы жерден көре алады. Мінекей, өздеріңіз байқап тұрғандай, сағаттың тілі 7-ге жақындап келеді. Менің де жұмысым аяқталуға жақындады. Мен енді орталықтандырған кітапхана жүйесінің ұйымдастыруымен онлайн кездесу сағат 7-ге жоспарланған. Шығармашылығыңызға табыс тілеймін дейді оқырмандарымыз. Қаламыңыз ұштала берсін, рахмет деп жатыр. Құрметіңіз ерекше. Енді өлең оқуға рұқсат етіңіздер. Осы соңғы 1-2 күнде жазылған өлеңдерім бар еді. Соны тарту етуге рұқсат етіңіздер. Маңдайынан сәбилердің күн сүйген, арулардың жанарынан гүл сүйген, адамзатты әлдилеген ақ бесік жер анадай мейірленіп кім сүйген, көктем ару, көйлегіндей кестелі қызғалдақты далам кербез естеді. Қандай көркем, қандай ғажап жұпарлы Алатаудан ақ самалдың ескені. Көктем ару, ажарына тамсанып, қиқылжытар, бақта бұлбұл ән салып. Періште гүл, бір жарады бәйшешек мұн әлемнің мәңгілігін жар салып. Көктем ару, бұрымына байланып, өмір сүрем махаббатқа айналып. Бар әлемді жүрегіме сыйғызып кетсем бе екен адамдарды айғалып. Қалықтатар, аяуларман қиялым, о жерана, сенсіз қайда сиямын. Көктем өлем, тамырланып кеудемнен, көкірегімде күмбірлейді күяғын. Бұл да бір көңілім жабырқаған кезде, мынандай қиын сәтте бүкіл адамзат баласын қалай құтқарсам екен, мүмкін ғарышта, айда бір керемет жаймашуақ, ешқандай бір көңіл алаңсыз өмір болатын шығар деген оймен жазылған. Қолымнан келсе әрине, еліңді, жеріңді бақытты еткеннен асқан бақыт жоқ шығар ақын үшін. Мінекей, терезенің арғы жағында сүйікті қаламыз Талдықорғанның түні, көктемнің жаңбыры толассыз жауып жатыр.
түн тыныштығы, барша қазақ еліне, адамзат баласына тек қана жақсылығын нәсіп етсін. Атар таңымыз шуақты болсын. Ел жұртымыз аман, жақсы күндеріміз мол болғай.